Кеше құрылған жаңа Қазақстан депутаттық тобы өзінің алғашқы жұмыс нәтижесін 10 күнде көрсетпек. Бұл туралы ассамблея атынан сайланған депутат Наталья Дементьева брифингте мәлімдеді. Депутаттың айтуынша топ алдағы уақытта аймақтарға шығып, жедел шешілуі тиіс түйткілдерге қанағат қайтарды. Жалпы жаңа Қазақстан депутаттық тобының миссиясы әртүрлі фракциядағы халық қалауларын бейтарап партиялық емес жоба арқылы топтастыру. Осылайша халықтың мүддесі үшін күш біріктіру. Тақаудағана бекіткен жарғыға сәйкес депутаттық топа 3 тең төраға жетекшілік етпек. Олардың қатарында Наталья Дементьевадан бөлек Еділ Жаңбыршин және Айдос Сарым бар. Айта кетерлігі, үшеуі де Нұр Отан партиясының өкілі. Айдос Сарымның сөзінше, бейтарап топ парламентке кірмеген партиялар, жеке партия болғысы келетін саяси күштер мен дәстүрлі партияларды мойындамайтын топтармен бірлесе жұмыс істеуі тиіс. Біздер қазір қарулы күштер туралы заңды күтіп отырмыз. Полиция туралы заңды күтіп отырмыз. Ұлттық қауіпсіздік туралы заңдарды күтіп отырмыз. Ал үкіметтің кейбір уәждеріне қарайтын болсаңыз, оны жазда береміз дейді, басқа да береміз дейді. Ал оған дейін бізде құқық реформасы жүрмеу керек пе, реформа жүрмеу керек пе, жаңағы армиямызды күшейтуіміз керек жоқ па деген сияқты көптеген мәселе бар. Сондай дүниелерді бәлкім осы жаңа Қазақстан тобы арқылы белсенді түрде талап етіп, парламенттік трибунаға шығарғымыз келіп отыр.